қостанай облысындағы новонежин ауылында мектеп ғимаратының қабырғасы құлады салдарынан екі сынып үйіндінің астында қалған осыған байланысты мектепте төтенше жағдай режимі жарияланды абырой болғанда ешкім зардап шеккен жоқ апат демалыс күні болған новонижино ауылындағы білім ошағы жарты ғасырға жуық жөндеу көрмеген биыл мектепті қалыққа келтіру жұмыстары қолға алыныпты десе де жаңа оқу жылы қарсаңында мектептің тек бір бөлігі ғана жөнделген сондықтан оқушылар құрылыс барысында білім алуға мәжбүр болған 1 сентября по согласованию бірінші қыркүйек ата аналар комитетімен ақылдаса отырып біз балаларды жөнделген сыныптарға отырғыздық яғни бастауыш сыныптар бірінші қабаттағы балабақшада оқыса жоғары сынып оқушылары шеберханаларда білім алды мердігер кәсіпорын мойнына алған міндеттерін мерзімінде орындамаған соның салдарынан оқыс оқиға болып отыр енді олар мектептің бастапқы кезден ақ апатты жағдайда болғанын айтып ақталуда на болған үшінші қабатта он он екі сантиметрлік үш плита сыр берген біз бұл мәселені тапсырыс берушіге де жеткіздік бірақ кері байланыс болмады техникалық қадағалаушылар да көрді яғни мектеп бастапқы кезден ақ апатты жағдайда болды мектеп ғимаратының қабырғасы құлағаннан кейін ғана тексеру жұмыстары басталды мы сейчас выясняем эти обстоятельства біз қазір оқыс оқиғаның неден болғанын анықтап жатырмыз кінәлі тұлғалар жауапқа тартылады қазір оқу орнының аумағында төтенше жағдай режимі жарияланды арнайы құрылған комиссия тексеру жүргізіп жатыр әзірге оқушылар қашықтан оқыту форматына көшті абзал балтабаев наталья строкова сергей трахторнберг қостанай облысынан хабар